Жәнібек Әлімханұлы қазір Америкада жұрттың назарын өзіне аударып жүрген боксшы. Әлеуметтік желілерінде де біраз-біраз ірі-ірі әңгімелер айтып жататын білесіздер. Және біраз мықты боксшыларды жекпе-жекке шақырып та жүр. Хасан Ындам Ынжикам кәсіпқой бокста бұл жігіт 43 кездесу өткізген, және төрешілер Лиза Кямпа Лос-Анджелес қаласында төрешісі бар екен байқадық. 43 кездесу өткізген, 38 кездесуде жеңіске жеткен, 21 мәрте қарсыласын нокаутқа түсірген, 5 мәрте жеңілген, 2 мәрте өзі нокаутпен ұтылған Хасан Ындам Ынжикам. 38-37 жастағы боксшы, 1 метр 88 сантиметр бойының ұзындығы. Негізі Хасанның таза салмағы 75-76 келі. Кеше салмақ өлшеуде 72-ні көрсетті. Содан кейінде қатты көп салмақ қоспағанын байқап отырсыздар. Камерун елінің тумасы қазіргі уақытта Францияның намысын қорғайды. Ал қазақ стилі міне қазір назарларыңызда. Жәнібек Әлімханұлы 28 жаста, 1 метр 82 сантиметр таза салмағы Жәнібектің 77 тіпті 80-ге дейін барады, бірақ 72-де 5 келіні көрсетті. Алматы облысы Жыландының тумасы, кәсіпқой бокста 10 кездесу өткізіп, 6 кездесуде қарсыласыларды сұлатқан Жәнібек қазақ стилі Әлімханұлы міне назарларыңызда. 2-1 өзіне тиесілі белбеуді Жәнібек Әлімханұлы осы жекпе-жек барысында қорғайды. Енді инсайдерлік ақпарат, қадірменді жанкүйерлер, дәл осы кездесуде жеңіске жеткен боксшы орта салмақтағы әлем чемпионы Деметриус Андраденің міндетті қарсыласы болады. Мұны осы кездесудің алдында Топ Ран промоутерлік компаниясының басшысы Боб Арум айтты. Бұл жаңалықты бізбен Жәнібек Әлімханұлының командасы бөлісті. Сонымен барлығы да дайын. Ал Жәнібек, алға, бүкіл қазақ елі, бүкіл қазақ жұрты дәл қазір сенің тілеуіңді тілеп отыр. Өз-өзіне өте сенімді батырымыз. Жекпе-жек басталды. Рингтің ортасын Жәнібек Әлімханұлы алды да джеб соққысымен бастады. Өте жақсы сериялы соққы. Тағы да бір джеб. Денесі де Жәнібектің қарсыласқа қарағанда ірілеу екенін көріп тұрсыздар. Тағы да бір оң қолмен жақсы соққысын қарсыласына дарта білді. Жәнібектің басты қаруы бұл сол қолы. Сол қолмен ұратын хук соққылары, апперкот және қиып тұрып ұратын сәттері де бар. Қазір оны алдағы уақытта көре жатармыз. Осы кездесуді өткізу үшін бүйірден ұрды. Осы кездесуге дайындық барысында Жәнібек Әлімханұлы 120 раундтан тұратын спаррингте өткізді. Гарсияның жаттығу залына барып, сол мықты бапкердің жақсы-жақсы боксшыларына да қарсы кездесу өткізді. Спарринг қой, ол кездесу болғанда. Бірден агрессивті түрде Жәнібек Әлімханұлы бастады. Бірінші номермен жұмыс істеуде қарсыластың соққысын өткізді де өзінің сериялы шабуылын көрдік. Қысым жасауда Хасанды қыспаққа алып, Ынжикам тарапынан жасалған соққыларды да көрдік. 2 мәрте ұрды, екеуі де Жәнібек Әлімханұлының қорғанысына тиді. Орта салмақтағы жігіттер 72-6, сондықтан да лимитті сәтті орындады. Жәнібек Әлімханұлы да
Хасанның мысын басып бастағандай. Міне жақсы артқа қарай шегініп бара жатып апперкот соққысын ұрған еді. Жәнібек Әлімханұлы тағы да сериялы соққыларды көрдік. Бастама жаман емес, әзірше бұл 10 раундқа жоспарланған жекпе-жек. Сондықтан да жоспарды, геймпланды Вадим Агиртпен отырып, Жәнібек Әлімханұлы әдемілеп құрып алды деген сенімдеміз. Жақсы, міне сол қолмен хук ұрғаны. Қарсыласына дәлдарды, джепте жаман емес. Соңғы болып, бірінші раундтағы соққыны Жәнібек Әлімханұлы жасады. Отлично стартовал первый раунд для Жәнібек Әлімханұлы. Обратите внимание, насколько агрессивно прессингует своего оппонента Жәнібек. Сейчас давайте послушаем наставление от тренера Бади Магирта. Да, очень мало показали нам угол Жәнібека, к сожалению. Не услышали полных установок. Надеюсь, что во втором раунде в перерыве нам также покажут угол Жәнібека Әлімханұлы, чтобы мы услышали установки от Бади Магирта и, конечно же, от всех секундантов нашего боксера. О регалиях, о значимости этого поединка мы рассказали вам ранее, во время выхода двух спортсменов к рингу. Ну а теперь возвращаемся в ринг. Снова начинает прессинговать своего оппонента Әлімханұлы. Очень расслабленный, причем супер настроенный. 10-0 у Әлімханұлы на данный момент рекорд. Из 10 побед 6 побед нокаутом. Что же касается его оппонента Хасана Ндама, 38 побед, 5 поражений. Из 38 21 победа нокаутом. Отличная комбинация от Жәнібека. Есть, конечно же, небольшое преимущество в размахе рук от спортсмена из Франции, но, по крайней мере, за эти два раунда этим преимуществом не пользуется Хасан. Слишком ужасен прессинг Әлімханұлы, поэтому не успевает удерживать своего оппонента на ударной дистанции. Да. Режет углы постоянно Әлімханұлы. И снова атака от Жәнібека. Снова клинч, очень много клинча в последнее время мы с вами наблюдаем, особенно во втором раунде. Напомню, что это защита двух поясов Жәнібека Әлімханұлы. А вот для Теренса Кроуфорда это возможность, наверное, снова войти в элиту. Передней рукой здорово работает апперкот. И попадает сейчас точно. Снова клинч. Что же касается французского боксера камерунского происхождения, он был в свое время чемпионом в среднем весе по версии WBA и также по версии WBO. Две ведущие, скажем так, версии. 45 секунд остается до окончания второго раунда. Снова апперкотом атакует Әлімханұлы. Говоря о Жәнібеке, можно сказать, что все в любителях, абсолютно все, что можно выиграть, выиграл, кроме Олимпийских игр, к сожалению. И был чемпионом мира, и был чемпионом Азии, и чемпионом азиатских игр. Обладатель непобежденного рекорда. Ну и самое главное, конечно же, это его история. Хочешь быть лучшим, нужно отправиться туда, где бьются и тренируются лучшие. Если кто не видел, кто не знаком с той историей
становление Жанибека Алимханулы как профессионального боксера. Обязательно гляньте документальные фильмы, которые снимали независимые авторы и, конечно же, и сама команда Жанибека Алимханулы. Но сейчас на ваших экранах участник главного боя сегодняшнего вечера. Третий раунд. Омаханның оғланы Теренс Кроуфорд қазір дайындыққа кірісі. Sean is real good at making you fight his fight, you know, standing there trading with him. Sometimes I can get drawn into that wheel of, all right, you want to fight, let's fight. It works, but at the same time, sometimes it's not needed. I can do things a lot easier. But at the same time, if it comes to that point, then it will be a firefight. If you hit me with a great shot and I can take it, you in for a long night. Because now the fight starts. Міне, Теренс Кроуфорд жаңа дайындыға қалай өткенде айтты. Жекпе-жек өткізгін келеме өткізейді. Ал бізде үшінші раунд Жәнібек Әлімханұлы шабуылда сол бірінші нөмірмен жұмыс істеуде. Әлі Хасан Ндамын Джикамға ешқандай мүмкіндік беріп жатқан жоқ. Бұрыштан бұрышқа қуып жүр. Енді қаншалықты қазір Ндикамның дайын екен бұл кездесуге көреміз. Физикалық тұрғыдан не бұрышқа тақап қойып, екі мәрте Әлімханұлының ұрғанын көрдіңіздер. Шабуыл ары қарай жалғасуда. Мүмкіндік беруде Жәнібек Әлімханұлы да, бұл кәсіпқой бокс және жанкүйерлерге шоу керек, сол шоуды Жәнібек ұйымдастыруда. Шаманды көрейін, бері қарай келші, бауырым деп өзіне шақырды, бірақ Ндикам осы бір сәтте шабуға шыққан жоқ. Клинч. Бірақ немқұрайлы да қарауға болмайды франциялық боксшыға. Талай осы кәсіпқой бокстың қиыншылығын көріп, талай жекпе-жек өткізген жігіт Хасан. Аперкот, тағы да клинч. Хасан бірден шабуылы сәтсіз шықса, Жәнібекті құшақтай кетуде. Жанға қарай жақсы өтіп кетті де, енді көрдіңіздер ғой, әзірше еркін көсілуде Жәнібек Әлімханұлы. Мүмкіндік беруде шынымен. Әйтпесе жаңағы бір сәтте ары қарай шабуыл жалғастыра беруге болатын еді. Өз-өзіне деген бұл қазақ стилінің сенімділігі ғой. Соншалықты. Енді осы уақытқа дейін айтқан әңгімесі үшін Ндикам жауап беру керек. Қазір сериялы шабуылдар Жәнібек Әлімханұлы тарапынан жасалған төрешіде Ндикамға қарауда. Көп соққы өткізген жоқ па? Есеңгіреп қалмады ма деп. Мандалай бейдің шығатын жері қайықта деп жатырау қазір Ндикам. Қарқынды арттырды. Жәнібекті аяқтағысы келіп жатқан жоқ бұл жекпе-жекті. Өйткені көру керек, ел көру керек, жұрт көру керек Әлімханұлының қандай боксшы екен. Егер Хасан Ндамын Джикам осылай қорғанбайтын болса, қазір төреші есепті ашады. Алғашқы нокдаун Жәнібек тарапынан жасалған. Үшінші раундтың соңы. Бұл жерде есін жиып үлгереді Хасан, егер төреші мүмкіндік беретін болса. Одан кейін ары қарай гонг те бар. Үшінші раунд аяқталды. Жәнібек Әлімханұлы, жарайсың. Сөзіне сенімді, мықты. Тіпті отырып жатқан жоқ, жанкүйерлерге де естіп жатқан жоқ, қайдасыздар дейді. Осы бір соққы негізі қатты да тиген жоқ, ары қарай аперкотпен жақсы іліп алды да, сол қолын сұғып алған сәтті көрдіңіздер.
Хасан өзі қалай құлап қалған түсінбей қалды. Жо, мен дайынмын дейді. Мен дайын барлығы жақсы. Қазір кездесуді ары қарай жалғастыра алам дейді. Я жалғастыруда Хасанында Мунжикам 4-ші раунд. Сол Жәнібектің бақылауымен, Жәнібектің басымлығымен өтуде. Бүйірден екі мәрте түйреп-түйреп алды. Қазір Әлімханұлы тағы да бір апперкот. Кез келген стилде қазір жақын қашықтық болсын, алыста болсын, екінші номермен болсын, Жәнібектің айқын басымдығы көрінуде. Негізі Хасаннан шамалы бір шырақ әрекеттерді біз күткен едік. Біраз тойтарыс беретін шығар, біраз қарсылық білдіретін шығар деп. Өйткені Монте-Карлода дайындалды франциялық боксшылармен бірге. Дайындығы қалай өткені толық белгісіз. Хасанда жақындай түсті. 4-ші раундта есесінің кетіп жатқанын бұл жігітте жақсы біліп тұр. Сондықтан да айырманы қысқартайын, өз өнерімді көрсетіп қалайын дегенде жақындап-жақындап жұдырықтарында сілтеуде. Алайда Әлімханұлыға дарып жатқан жоқ. Бүйірден жақсы ұрып алды қазір Жәнібек. Қорғанысы да әдемі, оң қолын түсіріп алған, сол қолмен жағын, сол жағын толығымен жауып алды. Не қарсыласының соққыларын мүлде өткізіп жатқан жоқ. Әдемі апперкот. Мүмкіндік беруде бұл жерде, егер Жәнібек шындап кірісетін болса, бағана 3-ші раундтың өзінде жекпе-жекті аяқтап тастар еді. Шоу керек, көрермен назарын аударту керек. Басқа чемпиондар да бұл жекпе-жек барысын тамашалап отыр ғой. Оларға да ескерту жасау керек Жәнібек Әлімханұлына. Жақсы апперкот, одан кейін оң қолмен сериялы сериясын сәтті түйіндеді. Берік Сұлтанның да осы Жәнібек Әлімханұлының бұрышында тұрып ақыл кеңес айтып жатқанын естіп отырмыз. Тағы да қазір қарсыласы Жәнібек Әлімханұлы іліп алды. Сол қолмен жасаған соққысымен дәл тигенде Хасанында Мунжикам тағы да құлап қалуы мүмкін еді. Бұл кезеңде, бұл раундта өз мәресіне жетті. Жақын қашықтықта өтті бұл раунд. Жақын қашықтықта да Әлімханұлы осал еместігін көрсетті. Жәнібек Әлімханұлының жақындап барып сол қолымен сылқ еткізіп жақсы ұрған сәтінде көрдік. Төреші франциялық боксшының жағдайын білуде. Енді бұған дейінгі 4 раундта өте көп соққы өткізді. Қазір көреміз енді қандай шешім шығаратын. Я дайынмын дейді Хасанында. Біз 5-ші раундты тамашалаймыз. Стартует 5-й раунд этого поединка. Половина раундов, половина поединка уже позади. Только что в перерыве осматривал рефери, точнее консультировался с врачом о состоянии Хасана Ндама. И сейчас обрушит буквально град ударов Жәнібек Әлімханұлы на своего оппонента. Почувствовал, скажем так, запах крови, как акула набрасывается на своего соперника Әлімханұлы. Все-таки очень сильно досталось в двух последних
раундах. Хасану. За счет чего этот поединок он может выиграть, уже на самом деле непонятно. Потому как и в ближней дистанции, и на дальней дистанции расстреливает своими ударами Алимхан Улы своего оппонента. В центре ринга. Понимает при этом Хасан, что с бойцом в правосторонней стойке нужно закручивать все время в другую противоположную сторону. Но это не помогает сейчас. Особенно в ближней дистанции. Попадает очень точно Алимхан Улы. Передней рукой, правым хуком. Снова прижимает канатом ринга своего оппонента. Точное попадание сейчас. И, по всей видимости, потрясен. Да, пытается сейчас удосрочить своего оппонента Жанибек Алимхан Улы. Минута остается до окончания пятого раунда. Говорит, что давай, иди на меня. Да. Я Жанибек өзіне шақыртуда, шақыруда қарсыласын ал Хасанның оған ешқандай қауқары болып жатқан жоқ. Бір минут қалды бесінші кезеңнің аяқталуына. Жанибектің деңгейіндегі боксшы емес екен Нжикам. Еще одно точное попадание от Жанибека. 40 секунд остается до окончания пятого раунда. Тағда бір апперкот соқысы Жанибек Алимханұлының жақсы өтті. Бұл раундтан кейін дәрігерлер Хасанында Мұнжикамды 6-шы раундқа шығармай қоюда әбден мүмкін, өйткені өте көп соққы өткізді 5-шы кезең барысында. Все правильно, ужасно ты говоришь. И мне кажется, что какие-то проблемы с челюстью сейчас у Хасана, потому что в какой-то момент он перестал закрывать свой рот. И снова апперкот от Алимхан Улы. Обратите внимание как раз таки сейчас на челюсть, на подбородок. Возможно, перелом после пропущенных ударов. Бесінші раундта аяқталды. Жанибек Алимхан Улының үстемдігімен өтті бұл раундта. Міне, Хасанында Мұнжикам назарларыңызда біраз соққы алған көріні бақтыр. Секунданттар енді не айтқан естуге тұрысқан едік, өкіншіке қарай есте алмады. Міне, апперкот. Қарсыластың соққысын әдемі өткізді, да бұл енді тайминг, қарсыласты сезу, қарсыластың соққысын өре білу деп аталады. Сөйтті де апперкот соққысын әдемі дәл дарта білді Жәнібек Әлімхан Улы. 6-шы раунд, Хасан Әлі де кездесуді жалғастырамын дейді. Жәнібек Әлімхан Улының көзіне қарасаңыздар аш қасқырдай. Алға қарай ұмтылып тұр тек қана. Аяқта ойнай бастады дегенмен тағы да бір жақсы соққы Жәнібек тарапынан жасалған. Өз-өзінен қорқып жатқан секілді Хасан Ндикам. Жәнібек әшейін жалған қимылмен екі қимылдатып қалса болды. Артқа қарай қашып, сескеніп өнер көрсетуде. Қанша раундқа дейін созылады екен? Дұрысы, Жәнібек Әлімхан Улы қарсыласқа қанша раунд мүмкіндік береді екен деген дұрыс сұрақ шығар. Не қазір Хасан тарапынан да соққылардың жасалғанын көрдік. Ешқандай қауіпті емес Жәнібек үшін. Дегенмен ойнап жүріп от басып қалмауы да қажет. Оны қаперінде ұстайтын ұстауы да керек Жәнібек Әлімхан Улына. Тағы да міне
Жәнібек Әлімханұлы жасаған екі соққа қарсыласқа дәл тиді. Клинч. Күтуде. Көрдіңіздер ғой, жалған қимыл осының өзінен Хасанында Мұнжикам сескеніп артқа қарай шегініп жүр. Жәнібек жағынан өткізді. Аперкот екінші мәрте көруге болады. Екінші мәрте де дәл соққын жасаған еді. Қарсыластың қолғабына тиіп кетті. Не ойлағаны бар қазір Жәнібектің? Жекпе-жек бел ортасынан да асты. Ұрарындай ұрып жатыр. Тағы да бір сол қолмен жақсы соққы. Нджикамның басы қатты екен, басы мықты, соққа көтере алатын жігіт екен. Басқа боксшы болса, әлде қашан шалқасынан жатар еді бұл соққылардан кейін. Клинч 6-шы раунд аяқталды. Катмендер Хасан Нджикамның жұмыс істейді осы бір сәтте. Қазір бодимагерді айтып жатыр ғой, Берік Сұлтанға Жәнібекке айтшы, комбинацияларын тоқтатып қалмасын деп, соңына дейін жеткізсін деп. Не, тағы да бір сол қолымен жасаған соққысы. Екі-үш соққы ары қарай Жәнібек қарсыласына есін жиып алуға мүмкіндік береді. Төреші болса, Хасанында Мұнжикамның жағдайын тағы да сұрады. Франциялық боксшы жалғастырамын дейді. Жігерлі екен расында. Намыс деген ішінде енді Хасанның жанып бара жатыр ғой. 7-ші раунд. Бапкердің ақылын қаншалықты қазір орындайтын көрейік Жәнібек Әлімханұлының. Бодимагер деген осы Калифорнияда жалпы Америка құрама штаттарындағы ең танымал мамандардың бірі. Бағана айтып өткенде Майк Тайсон бір кездесуіне осы жігіттің осы маманның қоластында дайындалды. Тейп шешіліп кетті қолғабының, орап алу керек. Содан кейін кездесуді ары қарай жалғастырады. Оң қолындағы тейп шешілген. Шамасы бапкерлер дұрыс орамаған секілді. Бади Магерт енді біраз расында мақты жігіттер жаттыққан кезінде осы әлем боксының аңызы болған Артура Гаттиді де жекпе-жекке алып шыққанын айта кетейік. Бізде қазір кездесу ары қарай жалғасуда. Жәнібек қарсыласының соққысын өткізді де, өзінің сол қолын дәл тигізе білді. Тағы да бір сондай шабуыл. Екі-үш ғана соққымен тоқтап қалуда. Егер соңына дейін Жәнібек комбинациясын аяқтайтын болса, Хасанды құлатуға болады. Бағана Нджикамның осал тұсын көріп те алды Жәнібек. Тек әзірше мысықпен тышқан ойнап жатқан секілді. Қарсыласына мүмкіндік беріп. Аперкот. Сериал соққылар жалғастыру керек. Осындай тұста тоқтап қалмау қажет. секундтай уақыт бар. Міне, чемпиондарың осы ма дегенде қазір кейіпте жүр Жәнібек Әлімханұлы. Мұндай чемпиондарды мен 10 раунд бойы қуып жүріп сабай алам, маған бұдан да мықты қарсылас керек деп ар жақта топ рангтың басшысы
Боб ақсақалы Арунге айтып жатқан секілді енді сон меңзеп жатқандай кейіп танытуда. Тағы да міне жақын қашықтықта сериялы біраз соққылар Жәнібек Әлімханұлының әлі мықты екен, шынамды екен франциялық боксшы көрсетуде. Уақыт аяқталды, ар жақта гонг істемей қалды ма түсініксіз жағдай. Қолғабын тағы да дұрыстап орап алу керек, жоқ, уақыт біткен жоқ. Қолғабын тағы да дұрыстап орау керек. Бағана оң қолын күн ораған еді, енді сол қолының тейпі де шешіліп кеткенін көріп тұрмыз. Негізі бір 7-8 секунд қана қалған еді осы 7-ші раундтың аяқталуына. Бет аузының бәрі қанға боялған Хасанның. Қайда жүрмін, не істеп жүрмін деп іштей ойлап та жатқан шығар бұл жігіт. 10 секунд. Жәнібек тағы да белсенді бұл раунд барысында. Айқастың бұл кезеңі де артта қалды. Тағы да әрине Жәнібек Әлімханұлының басымдығымен. Бәрі дұрыс па дейді. Өз өзіңді қалай сезініп тұрсың деп жаңа Бади Магер сұрады ғой Жәнібектен. Сол кезде Әлімханұлы керемет деп қысқа қайырды. Содан кейін бапкер айтады, шабуылды соңына дейін жеткізу керек, екі үш қана соққы құрып жатсың, бұл жақсы дүние емес дейді. Жақын тұстан бәрі жақсы дейді Бади Магер. Жақын тұстан біраз жұмыс істеу керектігін айтты. Хасан әрең тұрды 8-ші раундқа, гонгты соңына дейін күтіп. 8-ші раунд. Стартует 8-й раунд этого поединка. К нас за счет чего до сих пор на ногах двигается и стоит Хасан Ндам Нджикам, мне на самом деле непонятно. Непонятно, наверное, и Жәнібеку Әлімханұлы после стольких нанесенных ударов, стольких пропущенных ударов. Но, на мой взгляд, и были моменты, где можно было даже, наверное, остановить или вызвать врача, потому что ненужный ущерб получает бывший чемпион камерунского происхождения. Жәнібек Әлімханұлы қазір шабуылға шыққан кезде Хасан Ндамның аяғын басып қалуда. Төреші де қырағы екен. Екі мәрте Жәнібек Әлімханұлы басты. Екеуін де көрді де қазақстандық боксшыға ескерту жасады. Аяқтан баспа дейді. Өзі әрең жүрген Хасан ғой дегендей. Но самое главное, Валихан, что в предыдущем поединке мы видели, как рефери остановил это избиение, да, когда дрался Арауха. Здесь же сколько урона получил. Енді Араухан қабақ ол же, ол жекпе-жекте жарылды. Бұл жерде қабағы жарылған жоқ Хасаннан да Мұнжикамның. Және мінезді бокс екенін де көріп отырмыз. Сол мінезінің арқасында, намысының арқасында соңына дейін шыдауда. Да, возможно. Возможно, все-таки боец чемпионского калибра, пускай и бывший чемпион, но тем не менее поясами обладал, поясами владел, дрался в чемпионских поединках. Ну и для Жәнібека Әлімханұлы, конечно же, это показательный поединок, особенно драться в андеркарде главного события вечера Теренса Кроуфорда и Шона Портера. Снова сейчас несколько точных хуков показывает всем своим видом Ндам, что с ним все в порядке, но на самом деле не в порядке. Обратите внимание на физиономию. И снова быстрая атака прижимает канатом ринга сейчас своего оппонента. Зрители на заднем фоне просто в шоке от этого одностороннего избиения. Ну вот как раз таки в этом и заключается казах-стайл, да, Олихан? Да, казах-стайл, да. Бұл кездесу барысында күллі әлемге әдемі паш етуде. Клинч, одан басқа енді Хасанның мүмкіндігі болып жатқан жоқ Жәнібектің шабуылдарын тоқтатуға. Снова точная атака
Право апперкот. По подбородку сейчас. Останавливает поединок. Жекпе-жек тоқтатылды. Жәнібек Әлімханұлы бұл айқастың 8-ші раундында жеңіске жетті. Таза жеңіс төреші де дұрыс шешім қабылдады. Өйткені Хасан мұнда мұнжикам өте көп соққы жіберді. 11-ші жеңіс Жәнібек Әлімханұлының кәсіпқой бокстағы дәрігерде шаршалаңда. Енді Хасан да келіспейтіні түсінікті, мен соңына дейін жұдырықтасатын едім деген секілді әңгімелерді айтып та жатқан шығар, бірақ төреші шешім қабылдады. Егер жалғастырғанның өзінде де бұл менің уақытым дейді. Қазақ стилі әлемдегі нөмірі бірінші дейді. Орайды да енді әдемі пайдалануда ғой, расында Жәнібек Әлімханұлының командасы бүкіл Америка құрама штаттарында бағын айтып өткенде ESPN телеарнасында көрсетуде, сондықтан да әлем жұртының, Америка жұртының назарын аударатын керемет мүмкіндік. Хасан кәсіпқой бокстағы өзінің тағы бір жеңілісін тапты. Ал Жәнібек Әлімханұлы болса өзінің рекордын 11-0-ге жеткізді. Және 7-ші нокаут. Өте жарқын жеңіс. Бағана айтып өткенімізді енді ресми ақпаратта шығатын шығар. Осы кездесуде жеңіске жеткен боксшы орта салмақтағы Деметриус Андраденің міндетті қарсыласы болуы керек. Ондай ақпаратты Боб Арум айтқан. Ал Арум ақсақал сөзінде тұратын промоутерлердің қатарында деп сенейік. Енді келесі кездесуде Жәнібек Әлімханұлы әлем чемпионы деген атаққа да таласатын шығар деген ойымыз болып тұр. Міне Жәнібектің командасы Егіс Климас Бади Магертке алғысын айтуда. Қазақтың көк туы Берік Сұлтан да осы кездесуде Жәнібек қазақ стилі Әлімханұлы қазақтың атын тағы да әлемге танытты. Жәнібек қазақ стайл Әлімханұлы міне назарларыңызда. 2 минут 40 секунд өткенде 8-ші раундтың төреші бұл жекпе-жекті тоқтатты.